Ипотека болмаса да, Жамбыл облысы Жаңатас қаласындағы ел бюджетіне салынған үйлер сапасыз. Жыл өтпей жатып, жылу жүйелері жарылған. Көгерген үйде күн кешу көптің ызасын тудырды. Сіз басқан баспанада тұру мүмкін емес деген тұрғындар бұл берекетсіздікке әкімдікті айыптайды. Айтуларынша, ақжағалылар үйді қабылдап алғанда кемшіліктерді көре тұра көз жұма қараған. Сорғалаған су сорын айналған жұрт жыларман күйде. Бекер емес, бұл жағдай бір ғана пәтерде болса бір сәрі, бүкіл үйдің жылу жүйесі қысымға шыдамай, қыстың көзі қырауда жарысып жарылуда. Үш жыл болды ма, үш жылда екі рет обой ауыстырдым. Угловой стенам полностью көккөмбек. Жаңбыр жауған кезде үйдің ішінде жаңбыр жауады. Лампочкам түбінен су ағып тұр қазір. Паровойымыз бір рет атылды. Жылу жоқ. Үш жыл бұрын жергілікті биліктің үй кезегінде тұрған тұрғындарға бәсірелеп берген үйдің сыйқы мынау дейді қожайындар. Онсыз да жылу жүйесі жарылған үй жел болса аңырайды, жаңбыр суы қабырғаны бойлайды. Үйді қабылдауда комиссия қайда қарады деп ашынады жұрт. Бұл комиссия мүшелері не қараған бұл үйдің ішіндегі? Мысалы комиссиялар тексеріп алды ғой, әкімшіліктен тексеріп алды. Мысалы тұрғын үйдің инспекторы бар, мысалы барлығы әшін қалантура тексеріп алған болды. Өткізе салды адамдарға болды. Жұрт сұлбасы сұлу үйдің жылу жүйесі жарамсыз материалмен жабдықталған дейді. Бұл мәселеден билік бейхабар емес екен. Бар мәселе үйлердің ескілігінде, қаңырап қалған үйлерді қалпына келтіргенде, темір бетон қабырғаларының арасындағы резенкені ауыстыруға қаражат қарастырылмапты. Қабылдап алғанда мұндай кемшіліктер шығатынын ойламаса керек. Ендігі жерде ел айтқан жылу жүйелерін жаңалап береміз деп сендіреді. Алдағы уақытта осы радиаторларын ауыстырып, содан кейін жөндеп беруге қаржы қарастырып, енді көп емес, бір 2 миллион қаржы кететін болу керек. Арнай комиссия шығарып, бәрін жасап, неғып береміз ол. Енді жаңағы қыстың күні батарея жарылды деп айтып атқаны, оның бәріне біз әкімдік тарапынан тиісті шара қолданамыз. Жалпы Жаңатас қаласында 2012 жылдан бері бос қалған жеті үй жөнделіп, ел игіліне берілген. Келісімшарт бойынша тұрғындар қалған кемшіліктерді өз қаражаттарына жөндеуі тиіс екен. Болмаса, бүтін үйді бүлдірдің деп әкімдік тұрғындардың өздерін сотқа сүйремек ниетте. Нұрайын Рахай, Ғани Айдарқұлов, Информбюро, Жамбылдан.